așa-ți mine la tânțică. Ah, și jâzâng albă tăp, o ceală-n bob chiptăr. Ah, și jâzâng albă tăp, o ceală-n bob chiptăr. Мен жаным аңсады, мұңға бөлеп жүзіңді. Жанарыңнан домалап, бір тамшы жас үзіңді. Асау сезім тереңнен, бұлан бердау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айталам. Шықпа шықсаң табынам, ерідім де езіңді. Мен өзіңе табындар, құшағыңнан сезіндім. Мен өзіңе табындар, құшағыңнан сезіндім. Мені жаным аңсадың, мұңға бөлеп жүзіңді. Жанарыңнан домалап, бір тамшы жас үзілді. Асау сезім тереңнен, бұлап берді ау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айталам. Жаным аңсадың, мұңға бөлеп жүзіңді. Жанарыңнан домалап, бір тамшы жас үзілді. Асау сезім тереңнен, бұлаң бердау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айталам. Мені жаным аңсадың, мұңға бөлеп жүзіңді. Жанарыңнан домалап, бір тамшы жас үзілді. Асау сезім тереңнен, бұлаң бердау қайтадан. Жігерсіз деп өзіңді, енді қалай айталам. Рахмет, ләзаттар. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Сіздердің алдарыңызда қос лайк жобасы мен, Бауыржан Сәкенұлы және де Альмира Асқатқызы. Қайырлы күн, қазақ елі. Эфирде екі жартыны бір бүтін ететін үздік арнадағы үздік жоба қос лайк, біз бастаймыз. Я, құрметті көрермен, сіздерге де кереметте ойынымыз бар, білесіздер. Барби болысыңған кереметте сағатты, және де халей тәтісін ұтып алу мүмкіндігі сіздерде бар. Ол үшін қатысушылар көрсететін 5 белгіні арнайы постың астына бірінші болып пікір қалдыру керек. Бірінші белгі кімнің қолында? Гүлнұр ханымның қолында, не деп тұр екен, жастық шақ. Алло, бір мақал мәтелі айтпайсыз ба сіз? Былай, бір үй қастырып, бір кішігірім, жастық шаққа байланысты. Жастық шақта ойнап күл. Не деген? Күшті, кәдімді. Енді бүгін қымбатты көрермен, қымбатты қатысушылар және де Альмира ханым. Бүгін қандай күн екен білесіз ба? Жоқ. Бүгін жүрекке ең жағымды бір ол да бір сезім дегенге жатады. Бүгін бір достардың, ескі достардың кездесетін күн екен, қауышу күні яғни айтқанда. Мен өзімнің, мені көріп отқан достарым болса, достарым, барлықтарыңа жалынды сәлем, және де бүгін жиналып бір шашша екті. Иә, шашты жіберіп дейсің ғой, иә. Мен де енді сыныптастарымды, өзімнің ескі таныстарымның барлығын сағынып кеттім. Енді ескі деуге келмес, есті өзім жаныма жақын жандарды сағындым. Енді тұрмысқа шыққаннан кейін қыз баласы, әсіресе тұрмысқа шыққаннан кейін балалы болғаннан кейін көбірек үйіне, жаңағы ошақ қасына болу үшін енді достарын көп жағдайда ұмытып кетеді, араласпай кетеміз. Иә, күйеуінің достарының әйелдермен құрбы болып кетеміз. Енді солай болып өзгеріп жатыр, бірақ мен сыныптастарымды ешқашан ұмытқан емеспін. Байымда Серге жалынды сәлем деп қойын. Солай, жалпы достарға бәріңе жалын сәлем. Енді бүгін керемет күн, керемет
bir keremet bir bağdarlama boları sözsüz. Sonduktan kimden bastayımız Almira Can Aynalan? Ya keremet bolğanı küşti qoy, bırak keşe keremet bir prang jasap, köngülgüydü tüsürüp, soğı ayaqtal, endi soğı tüsünüksüz ayaqtaldı qoy. Mahabat ekige bölünüp, joq, toqtaydı dep, ärin degende Arinanı köndürüp aldık. Ya dey tur, endi bir kün söylese tur, bilmeyim endi ol kişiler de bir şeşimge kelgen şıqar. Bırak keşe түнгі сағат 2:30-ға дейін тікелей эфирде отырған Шерхан мен Ботан тікелей эфирін көріп қалдым. TikTok желісіндегі. Ол білмеймін енді Айбек пен Ақботаның арақатынасына тікелей сол дүние әсер етіп жатыр ма туған күннен кейін. Барлығын білу үшін Ақбота мен Айбекті ортаға алып алсақ. Айбек пен тоқтайды деді, иә? Соның бәрін білейік. Ақбота солай айтқан еді. Ya, көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы күн баршаңызға. Қайырлы күн. Қайырлы күн, барлықтарыңызға қатысушылар, Альмира ханым, Бауыржан мырза. Айтсын, Ботан тыңдайық. Кеше бағдарлама соңында? Ия, бағдарламаның соңында Ақбота арағатынасы тоқтайды деп бізге жарнама уақытында келіп айтқан еді. Қазір маған сөз бересіз, сима мен солай айтамын деп. Неге деп сұрап үлгермедім, бізге жарнама уақыты аяқталды. Бірақ туған күннен бастасақ, ия, Ақботаның туған күнін жасады. Демек, жексенбі күні ма сіздің туған күніңіз жасалған әлде сенбі күні ма? Ия, сол сенбідегі әңгімеден бері қарай бастасақ. Сіздер жалпы содан бері ренжісіп жүрсіздер ма, әлде қай кезде басталды бұл ренжіс? Реніш негізі көп уақыт болды басталғанына. Былайша айтқан кезде енді мен былай түсіндім. Қыздарға өзіңді жақсы жағынан, яғни идеальный болып көрсетсең де жақпайды екенсің да. Сол нәрсе маған бірінші түрткі болды. Бота өзі бір сөзінде айтқан болатын. Бала слишком идеальный ғой, бала слишком сабырлы. Ал ондай болса мен өзімді көрсетейін. Сабырлы емеспін, идеальный емеспін, қалай болады саған? Сол жаға ма саған деген сияқты. Өзімді солай ұстадым. Сүйсем, қызға внимание жетіспей қалған. Внимание қалай жетіспей қалған? Ол туған күні болды, ол басқа болды. Мен өзім жазған жоқпын, өзім хабарласқан жоқпын, бірақ дегенмен де 12-ден кейін барып құттықтадым. Дегенмен де қыз баласы көңіл дегендей, сүйтсем, бұл кісі менен көптеген поддержкалар күткен. Естуімше. Мысалға, қазір айта алайын Бота, мен сосын айтасың. Мысалға, мынандай поддержка күткен. Қасымда не үшін туған күнді не істейін деп атсың, Бота? Қай жерге жасаймыз? Енді дегенмен жанымда ер азаматым ғой деген сияқты өзі ойлаған. Бірақ мен олай ойламаймын. Себебі Ботаның өзінің ұстауынан, өзінің іс-әрекеттерінен ондай байқалмайды. Жанына барам, Боташ, не істейін деп жатсың туған күнін? Қашан? Не істейміз? Жоқ, маған шақыру жіберіп қойған, өзім я шешіп қойдым. Осындай да осындай, бірдеңе десем, бірдеңе сұрасаң. Сен әлі ешкім емессің ғой. Сен кімсің маған мінез көрсететін? Кет. Бірақ бір нәрсені ескере кету керек. Бота өзін найдине екеміз қалған кезде өте басқаша ұстайды. Өзінің ішіндегілерді айталады, көрсете алады. Бірақ ортаға келген кезде Бота өзгереді. Бота өте қатты өзгереді. Мен шынайылығына кішкене күмән келтіріп қалдым сол себептен. Мен енді ер азамат ретімен деп жаманда отырғаным емес, бірақ Ботаның шынында негізінде былайша айтқан кезде осы жердегі бәріне қарсы шықтым ғой. Мен сөз айтқан кезде де до конца барамын деп мен сөзімде тұрамын, мен до конца бара аламын. Бірақ қаншама адам маған қарсы шығып тұрған кезде единственный адам маған поддержка бере алатын ол Бота болатын. Ол сол поддержканы маған бере алған жоқ, ол соның үстінен мені наоборот таптап келді. Ал мен сол нәрсені көре тұра мен оған вниманиялар бере алмадым, потому что ол өз сөзінде айтқан болатын, Айбек идеальный, слишком идеальный. Ал мен идеальный емеспін. Ал сен көргің келді ма мен осындай бейнемді? Ал мен осындаймын, Бота. Рахмет. Жалпы былай да внимание бере алмады деді. Туған күннен бастайық. Түнгі 12-де келіп құттықтады. Арина, Тимур, Айбек болды. Қыз баласы болған соң бір андай гүл күтесің ғой, кішкентай мелочь нәрсе болса да, но это приятно. Сонымен ладно, бірақ маған Айбек гүл бергендей болды, бірақ ой сөйтсем Аринаның гүлі екен ол. Аринаның гүлін сонда маған бер жердің ба, мен түсінбедім. Мен сонымен Айбектікі деп ойладым, сонымен Арина мен гүлім ұнады ма деген соң, мен Арина сенікі ма дедім. Ладно дедім, сонымен ертесі күні бізде қосайықтың туған күні болды, менің туған күнім болды, осы жерде отырдық. Мен ойладым, эфирда мост бір жасап тұрған сюрприз бар шығар, күтіп тұрған шығар. Әлде де үмітімді үзген жоқпын. Жоқ. Эфир бітті. Мен қолдаушыларымнан келіп жатыр, анамнан келіп жатыр.
Одан сон, ладно, может, пландар болмай қалды деп естідім. Туған күн кеші болды. Со жаққа келеді шығар деген үміт болды. Ол жақта да жоқ. Ладно дедім, хорошо дедім. Содан сон, ертесі күні өтті да. Сол, жексенбі күні де ондай болған жоқ. Наоборот, Айбек жазбай, басқа историс салға уақыты бар, прямойда отыруға уақытың бар екен. Сон, ладно дедім. И одан кейін, кеше мен таныстық тоқтайды деп айтқан болатын, себебі жігіт енді жазған жоқ, ештеңе істеген жоқ, мен не істеймін? Лучше менің просто сол жерде көңілім қалып қалды, мен күткен нәрсе болған жоқ. Содан кейін эфирден шығып бара жатқан кезде тоқта сөйлесейік деді. Хорошо, мен сөйлеспеймін дедім саған. Неге деді? Эфирде сөйлесеміз дедім. Кешеден бері жазған жоқсың, 48 сағат өтті, 48 сағаттан кейін немене келіп тұрсың дедім. Жоқ, шықшы, шықшы деп үй жағыма келіпті. Мен шыққан жоқпын, мен өз сөзімде тұрдым, шықпаймын дедім. Тікелей эфирде Шерханмен отырдыңыз бірақ? Жоқ, ол оған дейін. Мен айтайын енді. Содан кейін. Өйткені түнгі сағат 12-де Айбек үйге қайтып бара жатырғанын мен естідім. 2 сағаттай сізді күтіпті. Одан кейін сіз сол 12-ден бастап 2:30-ға тікелей эфирде отырдыңыз. 12-ден бастап емес. Қаншадан бастадыңыз? 12:40-та ма сондайда кірдім. Жоқ, Альмира ханым, былай. Ол оған дейін болды да, тікелей эфирге дейін емес. Біз әлі тікелей эфирге жеткен жоқпыз да. Қаз айтып алайын. Мен егер кеше шығар едім, Айбек бір ресторанға, может, кел, әңгімелесек, жуып шаяйын деген подходтар жасаса, ондай болған жоқ. Фото видео шығарамыз. Дала, менің дворым дала. Мен нені жұп шайын, Бота, нені? Сен Шерханмен бірге, о, есінде мен сол бір күндер деген стористарың үшін, екен стримдарың үшін, соны кешірім сұрау үшін жұп шайын ба? Мен қателік жасасам, мен сол жерде оны жұп шайалам. Ладно, есінде мен сол бір күндерді айтқан кезде қақта болдың? Қайықта болдым. Қақта болдың, менің қонағым сап кетіп қалдың ғой сол жерде бір ер азамат ретінде. Барлығы дұрыс па деп қонақтардың көңілін алдың. Сен өзіңді сол жерде қалай ұстадың? Сен өзің сол жерде қалай ұстадың? Бірінші күні 12-ден кейін мен сені құттықтап барған кезде ақ сенің бөтен достарың келді. Сен бөтен адам сап тұрдың сол жерде. Маған тоның түсіріп сөйле. Тоныңды емес, мен ер азамат. Тыңда бірінші, тыңда сосын сөйлейсің. Сен 12-ден кейін мен барған кезде қалай қарсы алдың? Бота, бергіш, айта берші. Жанда өзің достар тұр. Деген, неге өтірік айтып отырсың, Айбек? Мен сені айта берші дедің ғой, сондай болды. Сенбесең міне отыр. Тим айтты, барсай фотоға түссей, қасында тұрсай деді. Сен тұрдың бүйтіп, аспаннан кейін қонақ құсап маған. Потому что сен қараған жоқсың, көңіл бөлген жоқсың. Мен саған барып тұрмын. Сен аналармен, өзіңмен өзің жүрсің. Біз барайық деп отырық, барасыңдар ма? Жарайды. Достарыңмен де таныстырған жоқсың. Мен как будто бір бөтен таныстырдым. Бөтен шет жақта жүрген адам құсадым. Танып сенімен сөйлесіп отты. Танып мен олармен өзім ақ танысып алдым, сенсіз ақ. Бота. Сол нәрселерден кейін мен сен туған күніңе барып сенің жанында қалай поддержка беріп жүремін? Сенің әр сөзіңнің бірі әлі ешкім емессің сен, Айбек. Әлі ешкім емессің, маған мінезіңді көрсетпе. По факту ма? Онда ондай нәрсе менен күтпе. Вниманияға өзің дайын бол. Сол внимание бере алатын қыз бол. А, хорошо. Сен идеальный дегенге не идеальный боламын деп ойладың ба? Идеальный, идеаль мен осындаймын. Мен сен үшін тырыстым. Мен грубый едім. Қызға келгенде осындай едім. Кешірім сұрап атқан Айбек қақта қалдың? Потому что мен сені 2 сағат күттім. Сондағы сен маған жауабын Шерханмен бірге стримде отқаның ба? Саған. Шерхан. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Көңіл күйіңіз күшті ғой. Енді не істейін енді мен? А, бірге отырғаннан кейін күшті ғой, иә? Заринамен бірге отырғаннан кейін. Екеуіңде барлығы жақсы. Жақсы деп айта алмаймын, бірақ мына жақ нашар. Енді оған сіздің қатысыңыз жоқ. Альмира ханым, мынадай нәрсе ғой, әркімнің өзінің семейный проблемасы бар ғой. Например, келгендеш. А, енді мен ақыры сөз сұрап отырсыздар, айтайын өз пікірімді екі ортаға. Екеуі бір-бірін түсіріп отқан дұрыс емес. Біріншіден, тікелей эфир болып жатыр. Кеше осыған дейін де сөйлесіп алатын уақыттарың болды негізі. Айбек, сен де осы нәрселердің барлығын оңаша далада айтсаң. Оңаша сөйлеспейді, эфирде шешем дедім. Мен 2 сағат күттім деп отырмын. Енді қазір айта салайын. Сен бірінші бастап микрофонды алғаның дұрыс болмады да. Бірінші қызды тыңдап алуың керек еді до конца. Мүмкін қыз басқа. Какая разница? Мен тоқтасайшы, тоқтасайшы, әлі сөзім бітірмедім ғой. Иә, бірінші қыз не айтады? Мүмкін сен айтқанға дейін Бота басқа әңгіме айтар ма еді? Кеше ойланған, мүмкін ойланды ма? Сен өзің алмай, бірінші Ботаны тыңдау керек еді да. Ал Ботаға айтатын, Бота, сен
Осын нәрселер білдің ғой. Алдында да басыңа тиді емес пе осындай нәрселер? Эфирге шығармай шешіп алу керек еді осындай дүниелерді. Сол кезде бір-біріңді бүйтіп түсіріп отырмас едіңдер. Мен бұл жерге шығарып айтқым келген жоқпын. Потому что мен білем. Болмысымен, ботанымен, осындай қылғымен, еркелігімен қарсы алдым. Бірақ ол 1 грамм менімен сөйлескісі келген жоқ. Мен кеше 1000 рет саған жаздым, былай жаздым. Мен сонда сөйлесуге тұрмадым. Дәл мен де гүлге лайық болмаған сияқты ғой, түсініп тұрсың ба? Сен бере алмаған гүлді Шерхан берді ғой. Негізі мына жерде бар ғой. Менің қайсы жағдай қалдырып тұрсаңдар ма? Не? Айтайын дегенім, бота тағы да сенікі дұрыс емес мынау нәрсең, бірақ не үшін оны қазір тікелей эфирде жігітті намыс. Шерхан, қандай сыйлық бердіңіз гүлден басқа? Мен ақша бердім. Қанша бердіңіз? Енді оны санап отырмай тұрмыз. Жоқ, тікелей эфир, ой, стористарына салған ғой, онда тұрған не бар? Өздеріңіздің инстаграм парақшаларыңызға салады екенсіздер, а бірақ біздің тікелей эфирге айтпайды екенсіздер. Амира ханым, мен енді мен өзімнің сторисіма салған жоқпын. Жоқ, өйткені мен сыбыс естідім. Шерхан Айбектен көп беріпті, Айбек аз беріпті, бота соған ренжіп жүр екен деген, мен қыздардың бір-екі сыбысын естіп қалдым. Білмеймін енді, бота сырласқан құрбыларына айтқан шығар, мен білмедім, бірақ кейбір TikTok желісіндегі фан аккаунттардың ішіндегі видеоларды көрген кезімде 10 мыңдап тұрып санап беріп атқан видеоңды көрдім, бірақ мен үлгермедім қанша екенін оның, қанша бергенін, бірақ Айбектің мен шынымен көрген жоқпын, сол үшін сұрап отырмын. Мынандай дүние болды. Ол жерде мен келдім да, өзім кеш келдім туған күнге, сағат 11:45-те ма сондай да келдім. Мен келемін де құттықтайын да кетемін деп кірдім. Сөйтіп ботадан сұрадым, бірінші тос айтып отқандашы, кім қанша ақша берді? Бізде сондай бар да енді, чтоб көп берейін одан деген сияқты. Сөйтіп едім, бір подругасы бір 100 доллар берді деп айтты. Тұрдым да 100 долларды көп берейін деп беріп санап бердім, ода тұрған не бар? Мен айтайын. 47 мың, я примерно былай былай алсақ. 3000 қосып 50 мың берген теңге. Я сен 3000 қосып 50 мың теңге бердің енді. Енді рекорд жаңарту үшін. Я, оның үстінен береді жер. А бірақ мен кім қанша беріп отыр санап жүрмеймін ғой. Жоқ, енді бота санаған ғой, бота. Сізге Шерханның сыйлықтары ұнады, гүл, басқасы. Жоқ, ол жерде Альмир ханым біреудің сыйлығы, біреудің ақшасы емес. Енді не үшін онда басқа құрбыларыңа сондай әңгімені айтасың, ақбота? Неге айтпаймын, неге ер азамат менің мына жақта не болып жатқанын сұрамаса, кетіп қалса неге мен... Бота, сіз қазір кімге ашуланып отырсыз? Мен Альмира ханым бір разражать еткен нәрсе бар да, сол жерде отырыста мен естідім ше, Шерханға бота айтыпты, Зарина сіз кел деген сияқты, әңгіме болыпты деген сияқты. Оның үстіне мен ол отырыста отырған кезде, мен ер азаматпын ғой, жарайды, мен жарайды, ол жерде қателескен шығармын, бірақ дегенмен де мен сыртта тұрсам, ботаның жанындағы өзінің бөлек құрбылар бар ғой, солардың өзі келіп тұрып айтып жатыр да маған ше, не үшін бота мен Шерхан олай бір-біріне қарап отыр, неге олай болып жатыр Айбек, не үшін деген сияқты сұрақтар қойды да, оның бәрі маған обидно болды. Мен сол көріністі оның басында түсінбеппін, кіріп қарасам шынында сондай көрініс болып жатыр екен. Сон бәрі мен мына жеріме келді да, еме кеткім келді. Бота қайттым, бота ертерек қайт, жүр мен сені апарып тастаймын деген сияқты әңгіме болды. Жоқ, кетсең кет деді. Тоқта Айбек, сен не үшін кетіп қалдың? Сен мәселеден қаштың ба? Жоқ, мен кетіп қалғам жоқ. Кетіп қалды деп тұр ғой. Мен қалдым, туған күн бәрі бітіп, бәріміз шыққаннан кейін. Не үшін сен тікелей ер азамат болып Шерханға барып айтпадың? Шерхан, не істеп жүрсің? Шерхан, екеуміздің арамызда сөйлесу болды ғой. Енді мен айта кетейінші мына жерде. Мен не үшін бардым деген сұрақ қой сіздердің көкейлеріңізде, иә? Шақырылған жерге бар ма? Бар. Шақырмаған жерге бар ма? Шақырылған жерден қалма. Мені шақырды сыйластық ретінде. Және де айта кететін дүние, ол жерде бүкіл қатысушылар отыр, дұрыс қой. Мен жасырып или көзқарасымыз қарап, мен қолынан ұстап ботаны құшақтаған жоқпын. Ол жерде ешқандай ондай жақын арақатынас, ешқандай нәрсе болған жоқ. Көріп тұр барлығының көзі тұр, мен ақымақ адам емеспін. Дәл үйтіп барып қатысушылардың алдында үйтіп істейтін. Екіншіден, мен ешқандай да жақындаған жоқпын, еңілік отырды менің жанымда. Одан кейін барып Айбек, одан кейін бота отырды негізі. Жанымда Ерасылды да отырғызыппын. Ерасыл кел деп стол жақындатып өзім отырғызып алдым. Ақботаның тарапынан сізге айтқан қатысушылардың көзінше айтылды ма ол білмеймін, енді Айбек естіпті. Заринасыз кел деген әңгіме болды ма? Иә. Енді мен Ақбота,
Альмира ханым, себебин айта кетейин да. Энди акбудан сурайкта, акбуда мүмкүн бери карайсың, биз сен туралы аңмайтып жатырбыз. Жылайтын мен эчтеңе көрүп турган жокмун дал азыр. Айбек сен эки бала мен мэ, счёттун барын өзүң төлө деп тастап кеткен жок. Акбуда, бери карайбыз да, жөндөп отурабыз. Неге калт этсе жылай каласыздар кыздар? Мындай маселеге чыдамайсыздар ма? Онда жасамаңыздар туган күн. Мен Айбекке счёт төлө деген жокмун биринчиден. İkinciden şotu töreytin özüm jağdayım bar Allah'a şükür men birewge menin şotumu tölep bersin dep chaqırğan joqpun ol jerge. Tuğan gün jasap atqan men töreytin de men. İkinciden Aybektin men tarapından nanday narse kuttum da yer azamat bolansın. Ne bolatır? Barlığı durıs pa? Ne jasap atsın? Seni men aytıp alayın tıngda birinci. Onday dim bolğan joq. Айголектің көзі барлығының көзі тұрда осы жерде. Шерхан жүр, нормал болатыр ма? Айт, осылай поддержка күтесің ғой ер азаматтан. Ондай нәрсе жоқ. Менің қонағым ұзап, Ерасыл екеуі шығып кетеді. Не істеп жүрген мен білмеймін. Заринасыз келсін дедім. Келсін, неге келмеске? Мен етене жақын араласам ба Заринамен? Мен қашылардың арасынан барлығын шақырған жоқпын. Арасынан таңдап-таңдап жақынымен қайсысымен араласамын? Себебі ол жерде адам басына орын саналған болатын менде. Иә, бізде жарнама, жарнамадан кейін Şerhan Zarina'sı ne için vardı? Zarina oğan köz qarası qalay eken jarnamadan keyin birge bileyik. Қымбат көрермен жарнамадан оралдық. Ақбота сыртқа шығып, су ішіп, сәл ентігімді басып келем деп кетті. Ортада жағдай сол туған күн болған. Айбектің айтуынша Ақбота дұрыс көңіл аудармаған. Ақботаның айтуынша Айбек жігіт ретінде қайда жасайын деп жатсың, не болайын деп шығатыр, бәрі дұрыс па деген сияқты көзқарас қаратпады. Қалай келді, солай шығып, кіріп-шығып жүрді. Гүлде бере алмадың деген сияқты өкпе назын білдірді. Содан енді бағдарламамыз енді армен қарай жалғасады. Я, Ақбота ортаға шақырып алайық, Ақбота. Егер су ішіп өз-өзіңізге келсеңіз. Ақбота, бәрі дұрыс па? Неге сонша қатты жыладыңыз? Не жағдай? Мен айта кетейінші, Армия ханым. Жарайды енді. Ау? Барлығы дұрыс. Неге сонша қатты жылап жатсақ бота? Егер Айбек ұнамайтын болса, ары қатынасты ары қарай жалғастырғыңыз келмейтін болса, неше түрлі сылтау немесе өзіңізді бұлай жылап қинамаңыз. Керісінше жай ғана ашып айта салыңыз. Айбек, екеуміз де шынымен де мен ойладым басында бірдеңе шығады екен деп, одан кейін ештеңе шықпады. Екеуміз екі түрлі адам екенбіз, мінезіміз жараспайды екен деген сияқты сөздермен жайғаса салыңыздар. Біз сіздерден ештеңе талап етіп отырған жоқпыз. Жай ғана біз себепті сұрап отырдық. Не үшін екеуіңіз ренжісіп қалдыңыздар? Енді біз көрерменнің арасындағы жандармыз ғой. Біз де білгіміз келеді. Көрерменге жауап бергіміз келеді дегенде ғой. Өйткені сіздерді қолдайтын көрермен бар. Қолдаушыларыңыз бар. Менде Альмира ханым бар ғой. Мынандай нәрсе болды. Арада енді экс ғашығы деген нәрсе ол дегенмен үлкен нәрсе ғой. Ол бекерден бекер экс ғашық емес. Қашанда TikTok-ты қарасам да, Instagram-ды қарасам да екеуінің видеолары шығады алдыма. Ол нәрсенің бәрі маған жарайды, өткен кеткен, мен оған көңіл бөлмеймін. Бірақ кішкентай бір нәрсені, бота кішкене ушықтырып, қызғаныш сезімдерін білдіреді да, менде де қызғаныш сезім бар. Мен именно айтқанмын, осы жерде Шерхан мен жарайды, доссыңдар, бір жерде отырыңдар, араласыңдар. Бірақ менің просьбам единственный. Мен сені еркелете аламын, бәрін істей аламын, қолымнан келеді. Бірақ онымен үйтіп жақындап, ондай ара қатынас болмай қойсыншы, себебі сендер бәрінің көзінше сөз беріңдер. Ертең елдің бәрі жазады. Екеу қайттан есепті. Айбек орталарында ойыншық болып жүр екен деген нәрселер менің ер азаматтық басыма ауыр тиеді. Соның бәрін мен лично көтер алмадым. Иә, ол сөздердің арасында сіз жалғыз емессіз, Зарина да бар, иә, Шерхан. Мынандай нәрсе ғой, Айбек, просто сен бұл отношенияда өзіңе сенімді болуың керек еді, да? Чтоб мен Шерханнан
аса мен өзім істей аламын өзім тікін. Жаңа айтып жатсың ғой, мен бере аламын внимание дедің ғой. Беру керек едің сол нәрсені. Ал бере алмадың ба, онда уже кінәлама. Қазір қараш, бота қандай жылап отыр, сен бір жұбату сөзін айта алмадың ба өзіңнің? Не де болсын, таңда отырған қызыңа, например келгенде. Ал Зарина мен біз жаңа айтқан, не үшін алып бармадың деген сұраққа жауап беретін болсам. Алдында бір екі туған күнге алып бардым ғой. Көрдім да кішкене. Біз емес, хотя жанымыздағы адамдар кішкене ыңғайсызданды да енді ше. Содан кейін мен қойшы ондай бір би алаңына, анандай жерлерге апарғаным дұрыс болмас деп ойладым да. Демек, Заринаның барғанын Ақбота ғана емес, сіз де қаламадыңыз, иә? Иә, өзім де қаламадым. Себебі көзбен көрдім, бір екі рет апардым, ыңғайсызданған адамдар. Ал сіз Заринаның қалауын сұрамадыңыз ба? Сіздің ол туған күнге барғаныңызды қалай ма, жоқ па? Әрине қаламайды, сұрадым. Бірақ Зарина, микрофонды алсаңыз. Біз ол жерге негіз бірінші рет емес, қаншама рет бардық қой. Үннем отыратын жеріміз, ол караоке барған кезде барлық көрді, мен қалай открыто отырғанымды, әнді де айттым, билеп те жүрдім, күліп ойнап жүрдім. Өзімнен сұрадыңыз, қалай болды, ыңғайсыз емес па деп. Жоқ, маған нормально ұнайды, орташа дедім, болды. А, мен саған мына тұрғыда айтып отырмын. Біз емес дедім. Біздің айналамыздағы адамдардан ыңғайсызданды көрдім, байқадым, сол үшін мен апарғым келмеді. Кім айтты сізге келіп, Заринаны алып келмеші, вообще ыңғайсыз бізге деп, қайсы айтты? Факт айтсаңыз. Факт айтайын, біз Ақтөренің туған күніне сені апарған кезде байқадым. Біз кеткеннен кейін барып, олар уже емін еркін ұстады өз-өздерін. Енді көрсетеді ғой, олар ересек адамдар не дегенмен де. Ол би алаңы болатын жер, ол жерде кальянный болатын нәрсе, соның барлығын ашып айтайын ба? Сол жерде отқан саған приятно емес қой, например, дұрыс қой. Мен сол тұрғыда сені ойладым, и басқаларға да. Шерхан, бұл өмірде де, арғы өмірде де ше, әркім өзіне өзі жауап береді. Бұл жерде Заринадан сен емес, сендерден Заринаның ыңғайсызданатын жөні бар, негізі былай келген кезде. Сен қазір Заринаны бір басқаша қыпсың. Наоборот, керемет дейсіз, Заринаға қарап біз тұралатын. Мен саған басқаша қылатын не айттым мен? Сен сені ыңғайсызданасың дейді. Сен отырсаң ыңғайсызданасың деп кәдімгідей түсіріп отырсың, қасыңда өзің, оң жағыңда отырған қызың. Қалай түсірдім, айтшы. Тында, эфирлерден тында, ыңғайсызданады. Кім ыңғайсызданады? Зарина келсе мен наоборот қуанар едім. Ол сен ол. Мен сұрақ қояйын Шерханға. Шерхан, сен жаңа айтып жатырсың ғой өзіңе, сенімді болуың керек еді, мынандай болуың керек еді. Допустим, Зарина туған күнін жасады да, сен мені жақтыртпайсың. Сен жарайды, екеуміз дұрыс сөйлесеміз, бірақ дегенмен де мен сен айтасың да, Зарина Айбекті шақырмай қой, араласпай қойыңдаршы деген сияқты сен талап қойдың да, ол сенің таңдауың, ол дұрыс па, ол сені тыңдау керек. Ол бір ауыз болсын, иіліп болмаса, мен барған кезде маған айту керек еді сен келген кезде. Мен былай жасайын. Жоқ, Шерхан, айтып алайын қазір. Айбек, міне келіп тұр, сыйластық, біз доспыз ғой, болды, артық ештеңесіз отыр. Көрді менің состояниеммен, өте қатты былай көңіл күйсіз отырдым. Ол соның бәрін көрді, соның өзінде сондай нәрселер жасады, ол маған обидно емес па? Енді мен айтайын. Дәл ондай жағдай болатын болса, ондай болмайды негізі, бірақ болатын болса, мен сенің күйіңде болатын болсам, онда ол қыз маған деген сезімі жоқ деп білетін едім. И ол қызды түсірмей, просто так таныстық тоқтата салатын едім. Мен түсіріп отқан жоқпын, мен ішімдегілерді айтып отырмын. Маған алып бері барлық нәрселерді айтып отырсын қыздың тарапына. Бірінші бастап, мен саған соны айтып отырмын. Өзің бірінші ақталып, бірінші микрофонды ала сала, Ақбота бүйтті сөйтті, менен күтеді, бірақ мен оған бүйттім. Оның барлығын бірінші қыз айту керек еді, одан кейін сен айтсаң жарасар еді. Қызды сыйлау, қызды құрметтеу, қызға деген внимание, осындай деген нәрселерді сен маған айтпа. Дәл қазіргі сен айтпа маған. Қара Айбек, мен сенімен танысқаннан кейінгі Шерхан ретінде мен айта аламын. Себебі мен қазіргі таңда ол нәрсені жасап жүрген жоқпын. А сен менің өткенімде сен болмағансың. И ол кезде әңгіме қылатын сен емес деп ойлаймын. Жігіттер, сен де бір-біріңе бір өтік, бір дұрыс емес не көрініс болып отыр. Бұл жерде мен Ақботаны түсінемін. Ақбота бір бес баламен тастап ажырасып кеткен жоқ. Бұлай жылайтын да жылама, еңсеңді биік көтеріп отыр. Бұл жерде мен қалай ойлаймын, Бауыржан мырза бар ғой, Шерхан мен Ақбота бұл жерде отырған кезде не Ақбота байға шықпайды, не Шерхан үйленбейді. Бұл ақиқат. Бұл жерде ер азамат болып Шерхан, білмеймін енді, алдыңда Ақбота жылап отыр, мына сол жағыңда өзің таңдаған қызың жылап отыр, екі қыз кәдімгідей жылап көлдер түсіп жатыр. Ер азамат ретінде Ақботаны сыйлайсың, Заринаның болашақ жарын деп қарайсың, тұрып үміткер болып келе бер, болды. Вопрос решен. А мына жақта екі жас екеуі, сен мінәрде болмасаң бұл жердің отношениялары мықты болады. А сен бұл жерде болғанда бұл екеуі ешқашан қосылмайды. Иә, Бауыржан мырза, негізінде мен алдынан бері негізінде эфир барысында шырылдап келдім, иә, осы уақытқа дейін. Екеуіне мүлдем пара шықпайды, екеуінің мінезі келмейді деген сияқты. Кім жаман, мен жаман болдым, барлық халық, барлық қатысушылар мені көмген болатын, екі жастың ортасына есі кеткен түседі деген нәрселерді айтып. Мен ағамды білемін, мен Ботаның мінезін білемін, сондықтан да мен айтқан болатынмын да, екеуінен түк шықпайды деп. Міне дәлел болып отыр, көз алдыңызда.
жазуларыңызды. Және де Шерханға айтқым келетіні, қызға сыйластық, қызға андай тұрал, сен айтпай қойсын сияқты ол, менің ойымша Ақботаға Шерхан сияқты ұрып ұстайтын еркек керек сияқты да. Оған үйтіп мінезін бүйтіп қана көрсететін еркектер керек емес. Шерхан сияқты оны сабап жүріп ұстау керек та, бүйтіп қолында. Сонда ғана ол тынышталатын қыз деп ойлаймын. Және Шерхан, сен айтып жатсың жаңа, Ақбота жылап жатыр, неге оған давка жасап жатсың? Поддержка бермейсің ба деп. Қызың рекламада өкіріп отқан кезде қайда кеттің сен? Жоқсың ғой вообще. Айт кетсем бола ма? Еңлік, еңлік, сен мен сабап, ұрып, ұстап жатқан кезімді көрдің ба? Ақботаң өзі айтты ғой. Жоқ, көрдің ба? Ақботаның өзі айтты. Өзің сұра. Бүкіл интернетке салған болатын. Әйел азаматы үлкейтіп айтқанға сендер енді жақынсыңдар ғой, не дегенде. Дәл солай жауап салай. Жарайды Шерхан. Мен Бота айтты. Ешкім тұстай алмаймын. Шерхан, сен де маған сол сөзді айтқансың өзің. Сабап ұстадым деп па? Сен маған өзің айтқансың. Мен эфирде мойындағам, мен шапалағын бергем деп. Мен өзім оны мойындап айтқанмын. Ол жерде шапалақ қана болған жоқ. Сенің маған айтуың бойынша мен тепкілеп ұрдым деп айтқансың. Өз аузыңнан шыққан сөз. Мен саған? Өз аузыңнан шыққан сөз. Мен саған тепкілеп ұрдым. Біздің отырыста. Еңлік, мен сені осы сезонға келгенде енді көрген шығармын. Шерхан, өтірік рөл играть етпеші, пожалуйста. Енді қайырлы күн, саламатсыздар ма? Мен айтып кете салайыншы, туған күніне мен де болдым, Альмира ханым, мен де көрдім негізі. Менім ойымша Шерханның ойы Аляқ фотода бар. Шыны көз қарастан байқадым оны. Билегендіктен шынымен де мен де шыққан кезде Ақботаға айтқан болатынмын. Ақбота, ақмақ болмада бар Айбектің артына шық деп айтқан болатынмын. Ақбота өзі де біледі, мен айттым. Ана бала саған ренжілі дедім. Ол неге деді? Сенікі дұрыс па деп мен өзіне айтқан болатын ақылымды. Но менің көзімше шынымен Бутяға Шерхан әлі ойы бар. Енді мен Аринамен диалог жүріш, кешірім сұраймын. Арина, не үшін олай ойладың? Астын сызып айтып берші. Сендер көзқарастарынан би бар, көзқара, іс, ісқара, іс. Иә, Аринаның бұл сөзіне дәлел бізде қазір видео дайындалып жатыр. Қаншама күннен жиналып жатқан видеолар, енді екеуіңіз бір жерде бірігіп жүрсіздер ғой. Сәл содан үзінді дайындап жатырмыз. Көрерменде жай құрғақ ауызға сөз жүрмейді ғой. Сол себепті көру үшін біз видео дайындап жатырмыз. Сәлден кейін дайын болады. Сіздер мынаны түсіндіңіздер, құрметті Ақбота және Шерхан. Енді бұл жерде біз Айбек пен Заринаны жақтап отқан ештеңеміз жоқ. Бұл жерде барлығын ашық түрде шындығын да етіп айтып жатырмыз. Неге десеңіздер, сіздер осы жерде Ақбота, я, сол кезде мен сізді қызғыштай қатты қорғаған едім. Шерханға айғайлап осы тұста, неге сонда Ақбота жыламау керек па бұл сөздерге, ол сөздерге лайықты емес деген сияқты, біз сізді қатты қорғаған едік. Неге десеңіз, сіздің жекеңізге өтіп Шерхан бір кездері артық кеткен еді, я, осы жобада екі апта бұрын ба, есімде жоқ нақтысы. Бірақ сол кезде сіздер қандай сөз бердіңіздер, дәл сөз сіздің аузыңыздан шықты. Ол кезде әлі Зарина да жоқ менің ойымша, ол Зарина бар, Айбек жоқ қой деймін ол кезде әлі ара қатынаста. Сол кезде сіздің аузыңыздан шыққан сөз былай болды. Енді біз Шерханмен мүлдем араласпаймыз, тіпті амандаспаймыз да деген сөз шықты. Одан кейін біз не істедік? Жақсы, екеуіңіз мүлдем амандаспай-ақ та қойыңыздар, бір бірлеріңізге жақындамаңыздар. Өйткені енді бұрынғы ара қатынаста болған адамдар бәрібір де кей кезде болмасын былай ойлаған кезде естеріне түсіп кетіп, қайтадан бір махаббаттары ашылып кетуі мүмкін ғой. Бұл да сол нәрсеге себеп болып жақсы болады. Тіпті жақсы араласпағандарыңыз деп біз нүктесін қойып ол тақырыпты жаптық, иә, Бауыржан, есіңізде бар шығар. Одан кейін күндер өте келген кезде біз былай шет жағасынан байқасақ, екеуі сәл ойнап, күліп жүргенін байқап, жарайды енді адам ғой, пенде ғой, осы жерде бірге отырғаннан кейін енді аман сау түзу болған жақсы шығар деп ойлаған едік. Бірақ бұның арты неге әкеп соқты? Заринадан тіпті бір ауыз айтпастан Ақботаның туған күніне кеткен Шерхан, ал және мына жақта Шерханның келетінін білмейтін Айбек. Соңы сонымен аяқталып, ренжіс содан пайда болды. Ал қазір мен Ақботаға Айбекке не үшін ренжідің дегенге әлі нақты дұрыс жауап ала алмай, біз тек Ақботаның көз жасын ғана көріп отырмыз. Бұл бір Ақботаны тікелей кінәлау емес. Жақсы, гүл бермепті, әрине қыздың көңілі бар, мен түсінемін. Гүл деген туған күнде күтесің, тіпті өзің ұнататын жаныңнан тіпті күтесің ғой, қатты күтесің. Гүл бермепсің, Айбек, жақсы, ол сенің кінәң. Одан кейін туған күнде, я, не істейін, Ақбота, не істеу керек деп сұрамапсыз, ол екінші кінәңіз. Одан кейін оған жылау керек пе, Ақбота? Ол ұрды ма, соқты ма, не істеді? Не үшін сіз қазір жылап отырсыз? Әлде мен Аринаның сөзін тағы да
қосып кетейін жанына сөздеріне. Шерханның Ақботаға ғана ойы емес, Ақботаның Шерханға ойы бар шығар. Өйткені біз дайындап жатқан видеолардағы көзқарас, құрметті көрермен, ол бір тырнақ астынан кір іздеу емес, өздеріңізде байқап жүрген шығарсыздар. Екеуінің TikTok-та тікелей эфирде бір-біріне сөйлеуі, бір-біріне айтады ғой адамдардың бір-біріне қарай қарым-қатынасы. Олай жай адаммен қарым-қатынас жасамай, тіпті бұрын қара қатынаспен дәл солай қарым-қатынас жасаса, демек екеуінде бір ұшқын ойнағаны, ұшқын қайтадан оянғаны шығар деп білдім. Өйткені қазір Ақботаның түсініксіз жылауы және Заринаның мына жақта қатты ренжіп отқанынан ақ түсінуге болады. Бізде жарнама, жарнамадан кейін сол видеоларды құрметті көрермен өздеріңізге көрсетеміз. Одан кейін барлығы дерлік шындығымен бөлісіп мойындайтыны мойындайтын шығар. Жарнамадан кейін. Өрмен жарнамадан оралдық, белгіні жазып алсаңыздар, еңліктің қолында белгі бар екен, не деп тұр екен. Шыдам бітті. Сіз анда әсерлендіріп әңгіме айтпес болай? А, жарайды. Сомен, Айбек жан, Шерхан жан, қалай шешеміз бұл? Сұрақтан сұрақ бола ма, әлде бұлайынан тарс-тарс қойып, кімді ұнатады, кім ұнатпайды, ашығын айтып, шешейік та бұл. Мен ортада отырған жоқпын да. Өздерінің арасындағысын өздері шешіп алсын. Менің де итаки мына жағымда отырған бір итак өзің мен ашып жүр, иә. Қазір енді мен бұл кісілердің шешімін мен шешіп бермейтін шығармын. Негізі ойланып қарайтын болсақ. Иә, сен шешпейсің әрине. Мен енді сенен шешімді сұраған жоқпыз, Шерхан. Біз Айбекке бердік қой сөзді. Жаңа ғана. Иә, Айбек. Сол жаңағы енді әңгіменің барысын бәрі сол болып жатыр ғой. Шерханның әңгімесі болып жатыр. Бұл енді бекерден бекер емес қой. Мен бірақ Шерханның өзімен де жақсы жағы болсын, жаман жағы болсын сөйлесер едім. Егер де Шерхан тарапынан бір нәрсе көрген болсам, менің көзқарасым бойынша мен бота жақтан наоборот көрдім да. Кішкене Шерханға деген мүмкін бірдеңе ұмытылмас сезім бар ма? Бұрынғы нәрселер есінде ма? Себебі қыз баласы не үшін единственный бір просьбаны орындауға не үшін мен тұрарлық емеспін? Сол нәрсе қаншама адамның алдында сөз берді ма? Жарайды, сөз берді. Одан кейін мен өзіне де жақындап айтқам, осында араласып жүре беріңдер, бірақ мен шын айтайын, қарсымын, сөйлеспей қойыңдаршы. Өтініш ретінде де жасағанмын. Ол оны назлы әди істеді да, әди. Вот результаты осындайға алып кеп жатыр. Сол нәрселерден бәріне бір түйген өзімнің ойым, тіпті мен ғана емес, осы жерде қатысушылар да оны солай ойлайды. Ақбота менімен Шерханды қызғандыру үшін сөйлесті деген ой келеді да. Қатысушылар, сіздерді тыңдайық. Мен сол күні туылған күнде болдым. Альмира ханым, айта кетейінші, сол жерде Ақбота айтып жатыр ғой, Айбектің тарапынан ешқандай внимание болған жоқ деп. Болды. Айбек бір мәрте емес, бірнеше рет Ботаның қасына барып, қалай, не болып жатыр, бәрі дұрыс па деп сұрап, сол жерде барлығын тасып жүрді. Бота наоборот қолын бітіп, ұстамашы, кетші, жақындамашы деп үш рет көкірегінен итерді. Және де Шерханға айтқым келіп тұр, Шерхан, сен мына жерде кеп алып, қасымда қызым отыр дейсің. Саған қасындағы қызың мүлдем қызық емес. Біріншіден, сен ол жерге Ботаны тыңдамай алып келсең, мысалы, Нұрсұлтан Регинаны алып келді ғой. Біз оған неге келдің деген жоқпыз. Зарина да келсе, біз оны қуып жібермейтін едік, бізге бірге отыратын едік. Шерхан біреуі келгеніне мәз болып, Ботамен видеода, TikTok-та түсіріп, өзі сұранып жүрді. Сол үшін Айбек, мен саған айтқым келеді, таныстық тоқтаса да мұнайма, сен өзіңе лайықты қыздарды кездестіресің. Бұлардың ойыншығы болып жүрудің қажеті жоқ мүлдем. Енді мен айта кетейінші. Ауыр айтып отырсыздар, негізі бар ғой. Мен Ботаның, мысалы, таныстықта жүрген жігіті бар, иә? Сол екеуі отырған жерге, екеуі бірге отырған жерге бардым. Мен түсінерім, егер Айбек ол жерде жоқ болып, Бота мені шақырып, Айбек шақырмаған болса, ол екеуі бірге отырды. Мен сторисқа, видеоға екеуін бірге де салдым да, мысалшы. Енді туған күнде мен де болдым да, сол жерде бір байқағаным, енді Шерхан мен Бота келіп видео түсіріп жатты, дәл алдымда тұр, мен жаңағыда есімде ме сол бір күндер деген. Сол видеоны түсіріп жатқан кезде бір екеуінде бір андай, осы жобаға келгеннен байқап жүрміз ғой, бір екеуінде бір ұшқын. Ол дейтін андай ғой, ара қатынас осы жобаға келмей тұрып, екі ай бұрын ғана тоқтағаннан кейін, мен ойламаймын то, что бір-бірін ұмытып кете салды деп. Еще алдында да үміткер келіп, екеуі не істеген кезде, мен ойлаймын адамдармен то, что сендер ойнап жүрсіңдер, бір-біріңді чисто қызғандыру үшін деп.
Кешерсіз, болам айтуға. Саламатсыздар ма? Мен енді жаңа адаммын ғой бұл жобада. Мен өз менің көз қарасым мынандай. Мен де тоған күнде болдым, мен напротив отырдым Ақботаға. Қасында Айбек, да? Извиняюсь. Айбек отырды. Ну, честно, андай пассивный болып отырды. Ешқандай интерес болмағандай болып көрінді. Оның қасында Шерхан былай жүгіріп, там даже енді мен соңына дейін болдым, білесіздер. Сол кезде Шерхан, давайте шығыңдар, битіңдер, мынаны алып кетіңдер, мынаны ұмытпаңдар. Как будто Ақботаның жігіті сияқты жүрді да, мынаны ұмытпаңдар, мынаны атында, давай шығыңдар, шығыңдар деп. А Айбек, он как не увижу, он вот так сидел. Менің көз қарасым сондай болды. Иә, Димаш, енді қазір барлықтарыңыз пікір міндетті түрде білдіресіздер, айтасыздар. Бірақ біз алдымен енді Tuzluk bolsun deyimiz ba, körürmen birinci körüp alsın ya. Bu videolar biz ne için bunday sözlerde aytıp jatırmız? Ne için Şerhan men Ақбота degen taqırıp kötelip jatır? Nege biz sonday küdükkenip jatırmız? Ekeuinde sezim qaytan aşılğan siyaqtı dep. Osı videolardı körüp alayıq, birden sizlerde tüsinetin şığarsızlar. Bu menin mahabbatım. Bahtqa aparatım. Bir kadimgide ya bir tuğan Таңсықта жүрген жандардан фото видео сұрайсың, ол кездесуден фото видео бар ма деген сияқты бір фото видео екен. Расымен де енді кім не байқады, енді білмеймін. Иә, мен айта кетейін. Димашқа сөз Димашқа қалып қойып еді. Айбек айтып отыр ғой, мен нерде сұрадым, не істейін, бүйтейін, сүйтейін деген келді. Ақбота ештеңе айтпады деп отыр. Бауырым, Ақбота саған айтуға міндетті емес. Сен өзің істеу керексің. Жүрді, жүрді. Іштеңге істеген жоқ мысалы, үндемей жүрді. Наоборот, басқа жігіттер атсалысты жерде. Давайте, басын қосып, базар жоқ, басына шашылып жүрдік бәріміз. Басын қасын мысалы, Шерханға жиналайық, тілек айтайық. Ақбота қуаныш қой, бүйтейік, сүйтейік деген секілді жүрді. Брат, саған айту ол парыз емес, өзің істеу керек едің. Біздің басымыз қосатын сен едің сол жерде. Жоқ, мен айтайыншы, Димаш, басқа бұл жерде жігіттер түсіну керексіңдер. Сенің таңдаған қызың, сенің жанында бұрынғы сүйіктісімен үйленуге дейін барған сүйіктісімен. Мен сөйлеп алайын. Мен сөйлеп алайын, иә? Солай жаңағыдай взглядтармен, көзқарастармен екеуі шеркелесіп сөйлесіп отса, сенің де көңіл күйің түседі. Маған мынандай арам ой келіп отыр да енді. Шерхан мен Ақбота осыны ұйымдастырып істеген сияқты болып отыр. Өйткені Заринаны алып келме деп Шерханға барып Бота айтады екен. Шерхан сол жерге келеді екен және сол жерде екеуі бірге барлық қатысушылардың көзінше ешқандай бір имену жоқ та, ешқандай мыналар бізді көріп тұрау деген нәрсе жоқ. Екеуі бұрынғыдай сүйіктілер сияқты бірге жүрді. Мені жаңа Шерхан айтып жатсың ғой, ортамызда еңілік отырды деп. Мен воздух сияқты отырдым шыны керек. Екеуі менің алдымнан былайынан отырып алып тұрып әңгіме айтып отырды. Екеуінің әңгімесін барлығын мен естіп отырдым. Сол баяғы бұрынғы кездер жайлы айтып отырды негізінде. Және историяға салғандарының өзі ақ уже халыққа да қатысушыларға да ой салады деген ойдамын. Е, жалпы Бауыржан мырза, мен айтып кетейінші, мын жақта еңіліктің сөзімен шынымен де қосыламын. Димаш бауырым, бұл екеуі үйленуге дейін барған жұптар. Оған Айбек оны көру оған ауыр емес. Мен жігітше айтам, досым шынымен де құса болып кетті махаббаттан шыны керек. Күніге ойлайды осы нәрсенші, күніге Ботаны қалай көңілін тапсам болады екен деп ойлайды да. Ботаның жанынан взаимна ештеңе жоқ та. Шерхан, мен саған айтарым бауырым, екі жастың арасында есі кеткен түседі дейді. Сен ол жерге туған күнге келмесең де, ондай сыйлық бермесең де, ол жақта ештеңе болмайтын еді бауырым. Екеуінің арасына үйтіп түспей ақ қой. Сенің ан жақта өзіңнің қызың отыр, ол да жылағысы келіп отыр шыны керекші. Жоқ, туған күнге барғандар арасына түскен болса, туған күн ғой ол. Тулған күн мереке шақырды, бардым да сыйлығымды бердім. Мен видеоны қарасаңыздар да болады, мен артық еш нәрсе істемеймін. Шерхан, сен үйтіп елді ақымақ қылмай қараш. Өтініш, сен ақымақ қылмай қой, сен жаннан шықпадың Ботаның. Оны мына жерде бәрі көрді. Көргендер айтсын, бәрі айтсын. Жанында шыққан түгі жоқ, жанында шыққан түгі жоқ. Сөйлесі де бастыр ғой сөз. Айбек лучше үндемей тірлігін жасап жүре бері көрген. Ақбота соны байқайтын еді. Шынымды айтам, үйін бастырып сөйледі, басын қосып сөйледі, тірлік қып жүргенде Ақбота соны сезетін еді. Жоқ, Димаш, Айбек ешқандай тірлік жасаған жоқ па? Іштеңке істеген жоқ. Қалай іштеңке істеген жоқ? Айтпақсыздар ғой, маған көңіл күйі түсіп жүрді деп жатсың. Димаш, мен жаңадан бері сөзінің басында айтып жатырмын. Мен ол нәрселердің бәрін істей алатын едім, мен поддержка бере алатын едім. Қыз маған өзі айтып тұр, сен ешкім емессің, сен әлі кімсің?
Мінезіңді көрсетпе. Сен ешкім емессің деген нәрселер ол ер адамға болды ма сонда айтса болды қалып кете саласың ба? Айтса болды қалып кете саласың деп мен ақыл әрекет жоқ па? Әрекетке берекет дейді. Расымен де Айбек я ер азамат болып өзің енді қыз айта береміз ғой біздің жоқ дегеніміз кейде я я дегеніміз кейде жоқ болып кетеді. Сол себепті ешіңе қарамастан бара асап жаңағыдай мәзір дейміз ғой соны ала асап өзің ұйымдастырып давайте жігіттер былай істейік былай істейік. Шерхан сен қонақсың ғой отыр жайғас деген сияқты әңгімелермен өзің алдыға шығып кеткенде бәлкім бұл ренжіс болмас беді. Енді бұл бір себеп қой. Димаш тұрса айтады. Күшілі бар қыздың жоқ дегені я дегені. Жоқ дей береді бауырым. Қыз ғой бұл. Мерхан мүшелі айтшырсен болады ма? Жаң Ерасыл отырып, аняу, мұняу деп атыр ғой. Көп нәрселер мүмкін Ерасылдың есінде де жоқ шығар. Бірақ мен өзім сол жерге кеш келген болатынмын. Сол кеш келген уақытта шынмен мен Айбектің көңілсіз отырған күйін көрдім. Бір жағынан ойланыңыздаршы енді өзінің қызы туған күн болып жатқан кезде көңіл күйі жоқ болса енді бота не деу керек енді соның қасынан шығып жүгіріп жүрмей өзі жылына бір рет келетін туған күн және де ботаның білесіңдер мінезін қандай екенін өзің білесің ерке иә өзі айтқан істетіп үйреніп қалған деп алдында айтты енді менің ойым келіп отыр да жаңа мен эфирге бастапқыда кіре алмай қалдым бірақ сен бастапқыда сразу нападать етіп ботаны айтып жатрсың ғой енді өйтті бүйтті деп өзің бастап жатсың да мен ойлап тұрмын сен ботаны өзің отшивать ету үшін де сөйтіп бастадың неге потому что сен ботаның қалаған дүниелерін өзің алып бере алмайтын шығарсың мүмкін содан кейін де сен осылай құтыла салайын деп ойладың ба потому что қарашы айбек логично иә туған күн бітті гүл гүлдермен қалып қалды мысалы иә сен қайттың да кетіп қалдың мысалы мен әйел адаммын иә мен мысалы может көмектесе алмауым мүмкін сен ер азаматсың ғой үйіне бүкіл заттарын салып жіберді деген сияқты шерханды кінәлап жатырмыз иә шерхан ондай деп бірақ бұл да мен енді айтайын адамгершілікпен көмектесіп сұрап не керек даже енді бұл туған күн иесі емес қой барлығынан сұрап жүр не керек болып жатыр бәрі нормально ма деп просто сен өзің бере алмайтын вниманияны өзің бере алмайтын сыйлықты бере алмағаннан кейін сен екі ортада қазір әкеп шерханды да қыстырып қойып отырсың жоқ айгөлек сіз түсінбей отырсыз мен айтып жатырмын мен кез келген вниманияны бере аламын менің де қарындасым бар сен просто ауызбен айтпасаң тыңдасаңызшы айтып алайын мен айтып отырмын кез келген вниманияны бере аламын ерке ма болмысы осындай ма мен қабылдай аламын бәрін жасай аламын мен былайша айтқан кезде әке орнына әке аға орнына аға да болып бере аламын мынау мен ер азаматым деп бірақ жүре алатындай бола аламын дедім тыңдап алыңыз бірақ сол нәрселердің бәрін мен басында әдемі істеп келе жатқанмын ақботаның өзінің аузынан шықты тұра тұр бота тұра тұр еш айтайын айбек ауыр айтсам ренжіме өзіңнің қарындасыңа сөзің жүрмеген адам қызға сөзің мүлде жүрмейді сенің жақсы ақбота бір сұрақ қойды айбекке мен естімей қалдым сол неге дейін идеальный деп айтқанға дейін бүкілін жасапты да бір кино қалып барғаның ба сол ма или осы жерге шығып бір сары раушан гүлдерің ба бартерға алынған мен бар ғой жоқ шын айтайыншы ботаны танымай отырмын тыңдашы бота артық кетсем ренжімеңіздер маған внимание беретін ер азамат керек жоқ мен оған аузына шайнап беретін еңлі сен араласпа араласамын не үшін мен араласпаймын не үшін араласпаймын менің атым бұл жақтарда аталып жатыр мен үшін араласпаймын сен қазір мына жерде араласатын жоқ мен араласамын гүл мен киноның арасында сен жоқсың мен саған басында айттым сен лайық емессің сен қарындасың бірінші жауап алшы маған тоқташы тыныш отырышы тыныш отырышы мен саған айтайын деп жатырмын айтып алайын тыныштал стоп не қылдыңдар жай дұрыстап сөйлессеңдерші халық көріп отыр тікелей эфирде отырсыңдар ата аналарың көріп отыр сәл дұрыстап бір бірін тыңдап өкпен қара назандай ақбота айбек көңілің қалып қойған сенің де көрініп тұр көңілің қалғаннан кейін ешқандай әрекет жасамағансың әрекет жасамағаннан кейін жасайтын едім деп айтудың қажеті жоқ еді орынды көңілің қалып қойған себебі бұл қызыкі де енді көңіл күтеді сен бере алмай жатсың жоқ мен енді жаңа ботаның сөздерінен байқап отырмын ғой мен танитын мен өзім сөйлесіп бастаған бота ондай емес деді ол ондай емес ол не үшін бұл жерге ол нәрселерді шығарып отыр мен түсінбеймін мен бүкіл нәрселердің бәрін шешкім келеді да бұл жаққа барам, кел сөйлесейік осының бәрін ақылдасайық десем ол сөйлескісі келмейді менімен айбек бір зат жиналады бір жиналады екі жиналады үш жиналады таныста жүргенімізге қанша апта болды мен результат көрген жоқпын мен өмір бақи сенің аузыңа шайнап намектап өйтіп жүретін адам емеспін бауыржан мырза не болды жаңғасын болады ма бота сен енді көңіл бөл деп жатырсың ғой негізі сенің істеген тірліктеріңнен кейін айбектен көңіл күтуге сенің ешқандай құқығың жоқ бұл жерде сен айбекке ешқандай сыйластық көрсеткен жоқсың көзің бақырайтып тұрып бұрынғы жігітіңді туған күнге шақырдың демек бұл нені білдіреді бұл таныстықты тоқтатуға қалай болмасын себеп табуды білдіреді
Айбекті никогда сыйламағансың және сыйламайсыңдар. Және де Ботаға қандай жігіт керек десек, негіз Айбек сабырлы жігіт қой. Ботаға анандай бір орында тұра алмайтын, барлық нәрсені Айбек сияқты ашумен емес, ақылмен шешетін жігіт керек сияқты менің ойымша. Жоқ, қатысушылар мен бір нәрсе болса болды, мінез көрсетті екен деп ашулана беру Айбек, сенікі де дұрыс емес. Кейбір нәрселерді ақылмен шешу керек бұл жерде. Жоқ, жаңғазы қарасай, бұл жерде неге Бота ренжіп отыр? Бота көңіл бөлмеді деп тұр. А Ботаның көңіл бөлгені ол қаржылай бірдеңеге тақалып тұр, түсініп отырсың ба? Бота бүйтті, маған бартырға бірдеңе алды, маған ана гүл әкелмеді. Көңіл деген ол емес, Бота көңіл деген жігіт саған уақытын бөліп келгені, саған жазғаны. Өте орынды. Ақботаға менің де сұрағым бар осы жерде. Сендер қазіргі таңда енді бәрің жас болып тұрсыңдар. Ботаға сұрағым. Қазір мен сөзімді бітіргенім жоқ, неғып сіздер сразу өздеріңіз пікірлеріңізді тыға бересіздер, мен айтып алайын, одан кейін айтасыздар. Ал айтып алды, сен тыңдап отырайық 5 сағат. Жоқ, қазір мен айтып алайын, Бота, саған айтып отырмын. Түсіндім, мен сені түсіндім, қаржылай деп тұрсың ғой. Мен бір шығам есіктің алдына, мен екі шығам, мен үш шығам. Қазір қандай мезгіл болып жатыр? Күз мезгілі да, жаз мезгілі емес. Күн суық. Төрт шықтым, бес шықтым, алты шықтым. Подъезге кіресіз ал, онда жаурап жатсаңдар. Бұл жерде ол емес. Жоқ, кешіріңіздер. Бұл жерде мынандай ситуацияда, Ғалия ханым, білемін пікіріңіз. Мен Ақботаға бір сұрағым бар. Ақбота, саған сұрақ қояйыншы. Саған жігіттен внимание қандай құндылық, қаншалықты құнды болу керек? Қандай подарка болу керек сонда? Мені әрдайым таңғалдыру керек. Мына жерде енді мен вообще шошып отырмын, ше қыздар. Қыздар шошып отырмын. Әлі басталмаған отношение, я сендерде ара қатынас жоқ, әлі жұпқа дейін барған жоқсыңдар. Қазір тек қана таныстық үстіндесіңдер. Сонда сен ол Айбектен, әлі таныстық үстінде жүрген жігіттен саған қандай сыйлық керек саған? Адам енді таныстықта вниманиямен солай жаулайды ғой. Не деген сұмдық мынау, қыздар барлығын ақшамен өлшеп шешесіңдер ма сонда сезімді? Қазір тұра тұрыңдаршы, Ғалия ханым, сіз айтасыз ғой, ой андай мындай деп Тимур да шығып жатыр, подъезге кіре салмайсыңдар ма? Бірақ расына келгенде ерте тұрмысқа шыққан кезде бала шағаны подъезге кіріп асырамын алмайсыз ғой, болмаса дала ашып прогулка жасайтын ол қазірден бастап әйелінің жағдайын жасай алатын еркек ол ертең де бала шағасының жағдайын жасайды. Бұл вообще салыстыратын нәрсе емес. Айгүлек, мына жерде маған айтып жатсың ғой сен, Шерханның алып берген, сен алып бермегеннен кейін ол теріс қарап кетіп жатыр деп ше. Сонда Шерхан қанша ақша беріпті? Сонда Айбек соны бере алмады. Жарайды, арасындағы сонда разница, сонда барлығы ақшамен келіп өлшенеді ме сендерге? Қайырлы таң, біз ол жақтан уже өтіп мына вниманияда жүрміз. Кімнің қанша бергенін де емес. Ақбота, сен сосын жылап мына жерде көз жасыңмен ештеңені тия алмайсың. Сенің жылап отқаның, жылап сықтап отқаның мына жерде кәдімгідей тәлпіштік барып тұрған бар ғой. Иә, мен де соған қосыламын негізінде. Сен барлығын жылап, Құдай білет қазір экраннан немесе қандай былықтарың шығатын тағы Шерхан екеулеріңнің, сен соны жылап бәрін алдын ала бәрін жауап тастағың келеді да, контратака дейді бұны. Сіздер түсініп жатқан жоқсыздар. Мәселенің бәрін қаржылайға тақап жатсыздар. Ол қыз сол лайықты вниманияға лайықты болатын болса, мен айтпаймын Бота лайықсыз деп. Мен оны жасай алатын едім. Не үшін ондай нәрсеге тақап жатсыздар? Мен өзімнің отбасымды асырай аламын. Сендер білмейсіңдер менің қандай жағдайда екенімді. Айбек, сен неге бізге айқайлап жатсың? Бұны Бота айтып отырмын. Жоқ, мен айтып отырмын. Айгүлек. Айгүлек, расымен де Айгүлек, сіз дұрыс емес салыстырулар жүргіздіңіз. Негізінде енді ол Тимурдың жай ғана айтқаны уақыт бөлу, кездесу, енді бір жаққа апармасаң да жай ғана серуендеп қайту, ұялы телефонмен сөйлесу деген сияқты дүниелерді айтты да. Әйтпесе біз білеміз ғой, қашан да тамақ ішуге барады. Әлде төлемнің бәрін өзіңіз сөйлейсіз ба, Ақбота? Өйткені қазір қатысушылардың сөздеріне байқасақ, бір Айбектің ақшасы жоқ, гүлді де Айбек өзі сатып алмаған, жарнамаға алған деген сияқты сөздер кетіп жатыр. Енді өзіңіздің де тарапыңыздан сондай сөз, ешқашан ас ішкен кезде төлемді Айбек төлемей ма, әлде кім төлейді? Жоқ, мен Айбек осындай не деп жатқан жоқпын, просто вниманиялары осындай болған маған ұнамады деп жатырмын. Бірақ ас ішуге барғанда ондай жағынан минусы жоқ, өзі төлейді ер азамат болып. Иә, соны айтып кетіңіз, өйткені мына жақта басқалай әңгіме кетіп жатыр. Айбектің қалтасына кіріп кетіп жатырмыз, жекесіне өтіп. Айбек асырай алмайды, Айбектің үй күйі жоқ, жағдайы жоққа кетіп жатыр. Жаңа айтты ғой, внимание бердім деген, да мен сол екі нәрсені айта кеттім, да сол екі внимание сен үшін былай айтып жатсың ба, маған бердім, ол мен үшін саналмайды да. Мен ондай внимание көрген жоқпын, соны айтып жатырмын. Жақсы, естейікші, сіздің көңіл бөлу керек сізге ер азамат қалай? Мысалы, сіз жаңа айттыңыз, күнде таңғалдыру керек. Мысалы, күнде таңғалдыру керек, есіктің алдына гүлдер әкеп тастау керек. Мен қырсығып қалған жағдайдың өзінде де ана айтқаннан қайтпау керек қой ер азамат.
Kız жоқ, жоқ деди екен деп бурылып кетип қалмай, до конца добиваться ету керек та. Мен жоқ деп қашан кеттім? Просто менде ондай бұрын сондай вниманиялар болған, мен сондайға үйреніп қалғам. Бұрын болғанда ол Айбекке дейінгі соң қарағатынаста емес па? Шо деген бір ер азаматпен қарағатынаста болдыңыз ғой? Yeah. Бірақ шы деген ер азаматпен ара қатынаста болған кезіңізде біз Ақботаның есік алдындағы күнде гүлдерді көрген жоқ едік қой. Болды. Болды ма? Онда бізге көрсетпедіңіздер. Жазда эфир аяқталған. А, эфир жоқ кезде. Иә. Yeah. Бізде жарнамадан кейін Ақбота мен Айбектің ара қатынасы жалғаса ма, Зарина мен Шерханның ара қатынасында қандай мәселе, жарнамадан кейін бірге білейік. Қымбат көрермен жарнамадан оралдық. Жарнама барысында Ақботан сөзін бөлген едік. Ақбота, тыңдап тұрмыз сізді. Жоқ, мен айта кеттім ғой. Внимание деген сен үшін қандай болады дегенді. А, болды. Жарайды. Енді мен айта кетейін онда. Негізі бұл тақырып, бұл нәрселер бұл жерде болмайтын еді. Бір адам болмағанда деген менде сұрақ пайда болды. Шерхан болмаған кезде, Шерхан келмеген кезде ол жерге өзінің сөзінде тұрғанында егер жігітше осы жерде жақындамайын деп сөз берді ма, ол жерге келмеу керек еді. Өзінің сондай бір ерекше бір бауырайтын бір вниманияларын бермеу керек еді. Сол нәрселердің кесірінен осындай әңгімелер шығып жатыр ортаға. Ал мен бота мен өзім ақ шешіп алатын едім. Мен өзім ақ оның қандай қылығы болсын, өзіме қарай тартып алатын едім, істей алатын едім. Егер де бұл нәрселер болмағанда деген ой келеді. Енді саған сұрақ, неге мен кедергімін саған? Не үшін мен? Сол кедергісін, себебі сендер бұрын үйленуге дейін барған адамсыңдар. Мысалы келтіріп кетейін, Заринаның бір осындай бывшие болса, егер үйсіп не істеп отырса, мен оған мән де бермес едім. Себебі мен өзіме сенімдімін да. Шерхан, шынымен адам отношенияда, отношения саған керек и Ақботаға керек. Екеуің бір-біріңмен шеше алмай жатқанда біреуге стрелкан бұрып қажет емес. Кішігірім тоқтала кетсең бола ма, Альмира ханым? Yeah. Бағанан бері енді үндемей қарап отыр мен де. Жалпы енді негізінде Ботаға мен басында айтқан болатын, внимание беретін жігіт қажет негізінде деп екеуі енді ғана сөйлесе бастағанда. Және де екеуің сөйлесе бастағанда мен өгізде де айтқам. Шерхан отырған кезде, Бота отырған кезде бұл әңгіме әлі талай қозғалады деп. Бұл ақиқат нәрсе болды, дұрыс па? Әлі күнге шейін қозғалып жатыр. Енді мен Шерхан мен Ботаның арасында шұқым бар деп айта алмаймын негізінде, расын айтқан кезде. Себебі мен Шерханның Заринаға деген несін, отношениясын көремін, сыртта қалай сөйлесетінін көремін, және де көз қарасын бөлек екенін байқаймын да. Және де Айбек, саған айтарым да, саған Шерхан ешқашан сина болмау керек, бауырым. Сен Шерхан үшін болмаса, басқа біреу үшін отбасын құрмайсың ғой. Сен өзің үшін өмір сүресің, өзіңнің бақытыңды құрасың. Сондықтан Шерхан маған кедергі отыр деп артқа шегініп, болмаса бүйтіп бір орнына тармасыту, ол болмайтын нәрсе сияқты. Сен өзіңнің әрекетіңді Ботаға қарай істеуің керексің. Мен қайта-қайта айтып отырсың, сен 3-4 рет қайталадың. Мен істер едім деп. Сөйтіп ойланып отырғанша, лучше істей беру керек еді. Сол кезде бұл нәрсе бұл жерде болмас еді. Және де Ботаның да көңілі қалмас еді деп ойлаймын. Мен осы жерде Сержанға айтып кеткім келіп тұр, көзқарас жайлы. Мына жерде сіз айтпайтын шығарсыз. Жұрттар айтады ғой, Мадинаға басқа көзқараспен қарайсыз деп. Сол сияқты барлық қатысушылар көріп жүр. Шерханның Ақботаға деген көзқарасы мүлдем басқа. И көзқарас туралы, Сержан, сіз айтпайсыз. Жаңа не дедің? Кімге қарайды дейсің? Кімге қарайды дейсің? Кімді? Сіз Макошқа басқаша қарайды деген. Қалай қараймын мен саған? Ой, Сержан, қойсаңызшы. Айта салшы енді, қалай қараймын? Болды. Айтсайшы енді. Ақбота мен Айбектің темасы болып жатыр ғой. Құдай қаласа ортаға шығасыздар, айтарым. Енді білмеймін, сен өзің боршаққа салып отырғаның мен білмеймін ғой. Сәл внимание жетпей жүрген сияқтымын. Жақсы. Сержан, жаңа сіз айтып жатсыз ғой енді. Заринаның бір бұрынғы ер азаматы болғанда мен оған қарамайтын едім, мен өзімдікін жасайтын едім деп. Бірақ мен былай айтамын да, сіз егер де осы жобада Заринаның бұрынғы ер азаматы жүрген кезінде қатысушы отырған кезде сіз Заринаға сөз салмайтындай едіңіз, мен білетін Шерхан. Сол себепті олай мысал келтірмей ақ қойыңыз. Қарасаңызшы,
Өзіңіз айтып тұрсыз, ол нәрсені ойлана білу керек те, адам жасайын деп жатқан кезде не істейін деп жатырмын мен, ертең не болады, мынандай кедергі шыққанда не істеймін деген сияқты. Сіз бәрін ойланып істейсіз, Шерхан, Ақбота да ойланып істейді. Сәл бұл жерде жаңа қатысушы болып Зарина мен Айбек сәл білмей тұрған шығар, сіздердің не істеп жүргендеріңізді дұрыс аңғармай жүрген шығар. Бірақ мен білетін Шерхан мен Ақбота бәрін ой елегізінен өткізіп, бәрін былай қатарынан рет-ретімен ойланып істейтін адамдар. Мен оны беске білемін. Жоқ, біз ойланбай істеп бір рет қателескен адамбыз. Одан кейін ойланып жүрсіздер. Қазір сол себепті сіздер қазір өтірік ақымақ адамның күйін танытпаңыздар. Сіздер бәрін біліп істегеннен кейін сіздерде жауап дайын. Енді мен былай айтайыншы, жаңағы бір внимание темасы болып жатыр ғой енді. Кезінде енді сондай болды деп. Бірақ әңгіме негіз вниманияда да емес, негіз мына екі тарапқа айтатын болсам, екі отырған екі жақ. Иә, сіз білесіз ғой, естейікші сізден сол. Не болып жатыр? Себебі баста көз алдарыңызда мен де Ақфотомен танысқам. Мен де осы жерде қаншама қырылып, қаншама нәрселерді өттім ғой, дұрыс қой. Бірақ Ақфотоның бір ай мен еш жерге апармаған Ақфотоны. Бір ай таныстықта жүргенде мен подъездің алдында кездесетін. Бұл жерде шешілмей тұрған бірақ сұрақ Ақфотода Айбекке деген ұшқын сезім бар ма деген сұрақ болды. Оны не үшін басқаша жағынан алып келіп жатсыздар? Әңгіменің ашығы осы да болды. Шерхан, енді сен бірақ ешқақ апармадың, бірақ эфирға келген сайын гүліңмен өзіңнің халей тәттілеріңмен күтіп алатын едің. Ол нәрселерді әрине Ақбота, иә, Альмира ханым кейіннен маған бота айтып жүрді ғой эфирде ше, кәдімгідей мені де өйстіп түсірген. Внимание бөлмейді, өйтпейді дегеннен кейін мен ойландым. Неге мен жасамаймын? Қыз ұнап тұр. Иә, есімде бір рет төлемдерді Шерхан өзі төлеп қойып, Ақбота өзі төлеп қойып, Шерхан өзінің жаңағы голдына салып жіберген ғой, сол кезде Ақбота эфирге кеп ұрысқан. Не, мені бір ақшасы жоқ адам құсап, маған ақша салып жібергенсің деген сияқты сөздер болған. Енді жарайды, оған өтпей ақ қояйық. Альмира ханым, бола ма? Бәрі күліп отыр ғой, Шерхан ғана емес. Жарайды. Жақсы, Нұрсұлтан, сіздің соңғы пікіріңіз болсын. Бұйырмасың бар ма? Бұл жерде бар ғой. Ақботаны бар ғой, мен қалай танимын Альмира ханым? Үш жыл мен Ақботан қанша қазір ойланып отырмын да, қорғаштап сөзін сөйлейміз, мен Ақботамен жеке сөйлестім. Сен жеке маған айттың ғой, Шерханмен мен болашақта мүлдем болашақ көрмеймін деп өзің маған айттың ғой, өзіңнің айтқаның бар. Енді бұл жерде Ақбота қарасай, сенің айтып атқаның Шерханға қазір өзің жығып атсың негізі халықтың алдында. Шерханға бір жағымпа, Шерхан мынандай еді, Шерхан күшті еді, Шерхан маған қарап бір нәрсе айтсын деген сияқты намек кетіп отыр. А мен Ақботаны қалай танимын? Альмира ханым, Ақботаны қалай танимын? Үш жыл бұрын Ақбота Айгүл екеуі отымен көріп күлімен шығатын сәл сезім болса, бұндай маған гүл әкел, бұндай Ақботаны мен енді көріп отырмын. Қазір мына жаққа келіп бар ғой, ол мүлдем дұрыс емес. Ал берді саған вниманияны, аяқ жағы не болды? Сендер де таныстықта осы внимание, гүл не бәрін шешті ма? Аяқ жағында қандай болдыңдар? Осыдан екі апта бұрын бір бірін Альмира ханым айтқанда амандаспаймын дедің ғой. Енді бұл жерде сен мына қазір Айбекпен де кеше кешке сөйлестің. Бұл жігіттің сезімі шынымен бар. Енді Ақбота бұл нәрсеге бір болмайтын бір интригаға, бір болмашы бір дешевый интригаға болашағыңнан өзің айтқандай сөздеріңнен айырылып қаласың ау деген недемін. Бірақ екеуің де сен өзіңнің аузыңнан шыққан мен Шерханмен болашақта үйленіп болашақ көрмеймін деп сен маған жеке айтқаның бар. Иә, айтқан болатын. Жасырмаймын, бірақ ақылмен Айбекті таңдап көрдім да, бірақ ақыл да бітеді бір кезде. Жүрекпен жүрек Шерхан деп тұрды, бірақ жүрек тоқтаса адам не істейді? Біз нүктесіне дейін дұрыс түсінбей жатырмыз. Ақыл мен Айбекті таңдадым, ақыл бір күні бітеді. Ал жүрек пен Шерхан дедім, жүрек тоқтаса не болады деп бізге сұрақ қойды. Әрине, жүрек тоқтаса адам өледі. Демек, сіз жүрегіңізді тыңдап тұрсыз қой. Альмира ханым, мен айтқан болам, өтінішіне жерде кешірім сұраймын. Бағана эфирдің алдында мен Ақботамен сөйлескен болатынмын. Мен айтқам, Ақбота, ақмақ болма, сен Шерханмен болашағың жоқ. Сол кезде ол маған айтқан сөзі бар, мен ақыл емес жүректі тыңдаймын деп. И қазір осындай сөз шығып отқанда мен нервім шығып тұр. Ақбота, ақмақ болма деп мен саған тағы да айтқым келіп жатыр. Болашақта менімен тұратын сендер емес, мен өзім. Ақбота, саған жасаған нәрселердің бәрін сен сонда
просто жоққа шығарып атсың ба? Адам идеальный адам еш қашан болмайды. Адам таяқтың екі ұшы да бар. А, осылай оқып қалдым Ақбота. Сен анаң не деді саған? Біз дастарханда отырғанда не деді анаң? Ананы тыңда хотя бы. Білесің ғой сен болашағың жоқ, таяқ жеп жүре бересің ба сосын? Ақыл мен жүректі айтып отыр ғой. Ақмақ жүректің не пайдасы бар деймін да, ақыл жүрекке сигнал береді. Иногда ақылды тыңдау керек деп ойлаймын. Ақыл жұмыс істе десе, жүрек жұмыс істейді. Сол үшін Бота бұл жақты анатомияны өткізбей, здравый маманның айтқан сөзі бар. Сол сөзі өте дұрыс айтқан. Иә, біз Ақботаның анасының сөзін әлі тыңдаған жоқпыз ғой. Сіздер сол үшін де өздеріңіз ғана естігеннен кейін біз естімей отырмыз. Не сөз айтып еді анасы? Қандай сөз айтты? Айта беремін. Анасы, жаман... мен айта салайыншы, мен болдым ғой. Анасы өте жақсы, біз екеуміз сөйлестік. Үшеміз отырып сөйлескен болатынбыз. Сол кезде анасы айтқан, қызым, ақымақ болма, на баланы жіберме деп айтқан болатын. Анасы, на баланы жіберме, Шерхан саған болашақта болмайды деп айтқан болатын. Мен, просто мен айтқым келетін, Ақбота, сен қазір онымен қосыласың. Не істе жүрдіңдер мен түсінбедім сендерді. Арина, одан кейін күте тұр мен сөйлеп бітейін. Тоқта, Арина, сен естідің, мама сол әңгіме болды. Мен туған күнімде мама менен сұрақ қойды. Айбек жақта не болды? Мама мен кеше түнгі сағат 4-ке дейін ояу болдым. Мен мамамен сырластым. Мамам айтты. Ақмақ боласың, Ақбота, мен саған айтайын. Сенің, Арина, пожалуйста, тыңдай, а? Мен сағат 4-ке дейін сөйлестім. Біздің Шерханмен ара қатынасы мама барлығын басынан аяғына дейін бірге болған. Қазіргі эфирде болып жатқан нәрсенің бәрі мен мамам табаны инедей қадалып отыр, мен оның бәрін түсініп отырмын. Менің мамама Шерхан әлі де ыстық. Егер ыстық болмаса, алдын эфирге келгенде Шерханға айтарын айтатын еді. Сол сәтте де мамамның айтып кеткен сөзі бар. Адамның жаманы жоқ, адамның бәрі жақсы. Мінез бәрінде бар. Мінезі шығаратын өзіміз деген. Сол сөздің түбінің астын ешкім түсінген жоқ. Демек, Ақбота. Мен дәл қазір қызық намысымды былай тастап, мен өзімнің махаббатым үшін күресем. Жақсы, демек Айбекпен арақатынас тоқтайды. Иә. Және де мен Айбектің соңғы сөзін бағана жарнамада естідім. Сендей қызды кім алады деген. Көз алдыңда алады әлі. Оны саған Шерхан да айтқан. Ұмытпа соны. Мен кешірім сұраймын, Альмира ханым, Бауыржан мырза. Шерхан, сөзің аузыңда. Ақбота, орныңа жайғас. Шерхан, Зарина ортаға.